Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Елорда жаңалықтары. Елімізде заң қазақша сөйлемейді. Тәуелсіздік алғанымызға 30 жылға жуықтап қалса да, мемлекеттік тілде екі ақ заң жазылған. Заң әзірлеуші мемлекеттік органдардың заңдары қазақ тілінде жазуға қауқары жетпейді. Бүгінгі қазақ заңдарының мәтіні орыс тілінен аударылады. Оның өзінде кірме сөздерді аударудағы қателіктер тұнып тұр. Заңдарда қазақ тілінде жазу мәселесі өткен дөңгелек үстелде талқыланды. Мемлекеттік тіл қазақ тілі, алайда елімізде қазақ тілінде жазылған заңды көрмейсің. Өз тілінде заң жазатын дамыған елдерді былай қойғанда, біз сияқты кеңес дәуірінің бодандығынан шыққан посткеңестік мемлекеттердің барлығында заңдары мемлекеттік тілінде әзірленеді. Ал тәуелсіздік алғанымызға 28 жыл толған біздің елде қазақ тілінде екі-ақ заң жазылған. Парламенттің бірінші сайланымында мемлекеттік тілде әзірленген бір заң болған білеміз. Ол көші-қон туралы заң. Бастамашысы әкім Ысқақ. Ал екінші сайланымда мәжіліс депутаты Фариза Оңғарсынованың бастамашылығымен Қазақстан Республикасындағы баланың құқықтары туралы заң қабылданды. Әзірге бар жоғы осы екеуі ғана. Түркі тілдерінің ішінде гауһар тіл болып табылатын қазақ тілінде заң жазу соншалықты қиын ба? Әлде маман жоқ па? Сауалға жауап іздеп шаршамаған депутаттардың өзі мәтіні орысшадан аударылған заңдардың қазақ тіліндегі нұсқасы сын көтермейді дейді. Заңдардың қазақша мәтінін бөгде тілдің заңдылықтарына жығылған аударма өнім ретінде қолданысқа түсіп жатқандықтан, заңдар қазақи төл тұғыма туынды болып дүниеге келмегендіктен, ұлттық ырық пен мүддені өз мәнінде көрсете бермейді. Дөңгелек үстел барысында заң тілінің өзінің стилі бар екенін назарда ұстаған жөн деген пікір айтылды. Заң нормаларының мемлекеттік тілде сөйлемеуіне, заң мәтіндерінің халықаралық құжаттардың түсінікті болмауына, қазақ тіліндегі заңдардың аударма ретінде қалыптасуына әкеп соғып отыр. Қазақ тілінде сапалы заң жазу үшін тілден хабары бар заңгерлер пулын құру ұсынылды. Сондай-ақ мемлекеттік органдардан заң жобасын қазақ тілінде әзірлеуді талап ету туралы ұйғарымға келді. Заң жобаларының мәтіндерін мемлекеттік әзірлеу мәселе бойынша дөңгелек үстел. Осы тақырыпты ашық түрде талқылап жатырмыз. Бірнеше нақты ұсыныстар берілді. Осы мәселе бойынша жүйелі түрде жұмысты жалғастырамыз. Осылайша қазақша сөйлемейтін заңдарды қазақландыруға енді кіріспекпіз. Ал жоғарғы заң шығарушы орган, яғни парламент, үкімет әкелген заң жобаларын мемлекеттік тілде әзірленбеген жағдайда кері қайтарып жерсе, заңдар бірден қазақша сөйлермейді деген ой келеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Орал қаласында «Жомарт жүрек» 2019 меценаттар форумы өтті. Форум барысында күні кеше ғана қыз баланы ажалдан алып қалған арнайы жасақ өкілі Еркебұлан Сапанов марапатталды. Мақтануға тұрарлық ол тәрбиелеген ата-ана ел қошеметіне бөленіп, арнайы алғыс хатқа ие болды. «Жомарт жүрек» иелерімен Ажар Хамитова танысып қайтты. Облыс орталығында жыл сайын дәстүрге айналған «Жомарт жүрек» сыйлығы табысталды. Биыл облыс бойынша 689 438 000 теңгеге 138 меценат түрлі жобаны қолға алған. Өңір меценаттары спорт, денсаулық, білім салаларына көбірек көңіл аударып келеді. Биылғы жылы меценаттардың демеушілігімен Қазталов ауданының Ақпатер ауылында фельдшерлік акушерлік пункт, Шыңғырлау ауданы Шыңғырлау ауылында жаяу жүргінші көпірі салынды. Биыл ұйымдастырылған «Жомарт жүрек» шарасында елге қаржылай қолдау көрсеткен жандардан бөлек өмірін қатерге тігіп, қыз баланың өмірін өлімнен арашалап қалған полиция капитаны Еркебұлан Сапанов марапатталды. Адам баласы ерлікті батыр боламын деп жоспарламайды. Әрине бәрі де бір өзінің азаматтық қарызы бойынша елге аталынады деп ойлаймыз. Енді әлі де ұлымызға дені сау болып еліне халқына адал қызмет атқара берсек деп тілекшіміз. Сондай-ақ биыл тағдырдың сынына мойымай, қазір көпке үлгі болып, мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндерге арнап, арнайы құрылғы жасап, оны балаларға сыйлап жүрген демеу мүгедектерді қолдау қоғамы жылдың үздік ұйымы деп танылды. Қазіргі уақытта 2015-тен бастап 2019 жылға дейін 200-ден астам аппараттар тегін таралды. Бұл шамамен 24 миллионға. Енді қазіргі уақытта бізде 157 бала кезекте тұр. Біз тек қана біздің Оралды емес,
ауылдық ағайынға қол созып, ауыл тұрғындардың мұң мұқтажын өтеп жүрген жандар туған өлке аталымы бойынша марапатталды. Елімізге көмектесіп деп, осы сонда медтуғын салып берін елге. Оның алдында да істеп атқан спорт тұрна, клубының ішіне жігіттердің шара ұзақтарының есімен шол кабин салып берген болатынбыз. Ауылда сол қожалықтардың бірі істеуімен парк салдық. Биыл Орал қаласында меценаттар мен мектеп түлектерінің мұрындық болуымен 10 жоба жүзеге асыпты. Атымтай жомарт жандар 48 миллион теңгедей қаражатты ел игілігіне жұмсаған. Ашар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК ТВ телеарнасы. Оралдағы 4 мектеп 3 ауысымда жұмыс жасайды. Олардың барлығы да халқы күн санап көбейіп келе жатқан Зашаған шағын ауданында орналасқан. Бұл туралы өңірлік коммуникациялық қызметінің баспасөз алаңында сала мамандары мәлім етті. Халық саны көп қоныстанатын аудандарда әлде болса 3 ауысымдағы мектептер бар. Мәселен, шаһардағы 3 ауысымды білім беріп отырған мектептердің барлығы да Зачаганский шағын ауданында. Осы қиындықтан шығу үшін ауданда қазір 900 орынға арналған жаңа мектеп бой көтеруде. СС мамандары тексеріс жүргізген кезде 38 мектептің 16-сында осындай мәселе туындаған болатын. Яғни, қалған мектептерде бізде ондай проблема жоқ. Яғни, бұл жерде кейбір мектептерде бізде айтарлықтай дефицит бар. Яғни бос орындар бар. Сондықтан бұны біздер келесі жылдан бастап, келесі жылдан немесе келесі оқу жылынан осы бұйылғы көрсеткіштерге сүйене отыра балаларды ата-аналармен келісіп отырып оқуға келген балаларды сол мектептерде баруын ұйымдастырамыз. Үш ауысымда білім беретін мектептер мәселесін түбегейлі шешу өзекті күйінде қалып отыр. Оралда алдағы уақытта қос бірдей мектептің бой көтеретінін ескерсек те, халқы күн санап көбейіп келе жатқан шаһарда мектеп жасындағы балалардың азаймасы анық. Бүгінгі таңда 51 мектепте 54 мың оқушы білім алуда. Енді екі ауысымда жұмыс жасайтын қаланың барлық мектептер, көп мектептерінде әрине класстың тығыздығы класта отырған балалар саны өзі талаптан артық болатын анық. Ең бірінші себебі неде десеңіз, ол әрбір шағын ауданда орналасқан өзінің мектебі бар. Енді бұл мектептердің сыйымдылығы әртүрлі. 600 орыннан бастап 1200 орынға дейін қалада мектептер бар. Ал өңірде барлығы 7 мектеп апатты жағдайда деп танылған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақпарат телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Биыл Орал қаласында 13 аялдама павильондары орнатылмақ. Бұл туралы қалалық тұрғын үй коммуналды шаруашылығының мамандары хабарлайды. Аталмыш жұмыстардың орындалуы үшін қазынадан 13 миллион теңгедей қаражат бөлініпті. Сала мамандары жаңа аялдамалар боран мен дауылға төтеп береді дейді. Қазіргі қойылып жатқан аялдама павильондары ол біздің жалпы көшеміздің магистралды орталық көшелерінде орналастырылды. Енді қала күннен күнге өсуде, аялдамалар әлі керек. Біздің шалғай аудандарға көбіне қажет ол. Орал қаласына 250 дана евроконтейнерлер сатылып алынды. Қаламыздағы көпқабатты тұрғын үйлердің ауласын көріктендіру, абаттандыру, көгалдандыру, санитарлық жағдайына көңіл бөлу мақсатында алынған жаңа үлгідегі қоқыс салғыштар көпқабатты тұрғын үй аулаларында орнатылатын болады. Сала мамандары жоспар бойынша контейнерлер толықтай алынды дейді. Антисанитарлық жағдайды жою мақсатында сонымен қатар пластикалық евроконтейнерлер сатып алды. Олардың көлемі қазіргі кезде 250 дана. Олар қала бойынша қажерлерде қажет, қажерлерде ауыстыру керек, қажерлерде орнату керек. Сол жұмыстарды атқаратын боламыз. Облыс бойынша ай күні жетілмей толған сәбилер қатары күн санап көбейіп келеді. Медицина саласының мамандары бұл олқылықты жүктілікті жоспарламаудан дейді. Толығырақ алдағы бейне қатарда. Бүгін өмірге құлшынсы ереше сәбилердің күні. 9 айға толмай өмірге келген сәбилерді медицина тілімен шала туылғандар деп атайды. Алайда ағзасы жетілмей дүние есігін ашса да өліммен күресіп оны жеңетін нәрестелер көп. 200 грамм әлемдегі ең шала туылған баланың салмағы болса, облыстағы ең аз салмақ 500 грамм болыпты. Жүктілік кезінде өз-өзін жақсы күтпеуі, денсаулықтарын нашарлығы, сондықтан бұл балалар өзінің мерзіміне жетпей.
перинаталдық орталықтағы өткен шараға ай күні жетпей толып, даму жағынан ешқандай кідірісі жоқ, дені сау 20-ға жоқ бала аналарымен келді. Оларға медицин саласының мамандары қажетті ақпараттарды берді. Өңірде бүгінге дейін 300 бала шала туса, 30 бала қиын жағдайда дүние есігін ашқан. Менің қызарым Азал Есмер 2012 жылы осы перинаталдық орталықта дүниеге келді. Қазір жастары 7 жаста, өздерінің қатарластарымен бірге жақсы дамып келе жатыр. Осы перинаталдық орталықтың дәрігерлеріне үлкен алғысымды білдіремін. Денсау ұрпаға келу барша ата-ананың арманы. Бұл мақсатқа жетуде жоспарлы жүктілік қажет дейді медицина өкілдері. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастыратын болады. Спасибо, Жадыра. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире телеканала ТДК 42, дневной выпуск новостей. Новости столицы. В Казахстане законы изначально будут разрабатываться на государственном языке. Проблема аутентичности тогда снимается сама собой. Для этого нужно создать пул юристов-лингвистов. К такому выводу пришли участники круглого стола в столице. Депутаты парламента, филологи и другие эксперты-лингвисты высказали свои предложения Минюсту. В свою очередь министр Бекетаев пообещал изучить все предложения. В Республике Казахстан государственным языком является казахский, поэтому законы обязательно должны подготавливаться на государственном языке, а потом уже переводиться на русский и иные другие языки. В нынешней ситуации львиная доля законов готовится на русском языке, а потом лишь переводится на государственный. Так делается еще с советских времен. Депутаты также часто поднимали проблему аутентичности перевода с русского на казахский. При этом, как оказалось, трудности перевода не только искажают смысл казахстанских законопроектов, но и наносят серьезный урон имиджу страны на мировой арене при ратификации того или иного соглашения. За всю историю было только два закона на казахском языке. Один был разработан мажлисвумен Фаризой Оңғарсыновой, другой разработал мажлисмен Акымсхак. Закон о миграции населения известен как первый законопроект на казахском языке. По словам собравшихся экспертов, казахская версия существующих законов в значительной степени является буквальным переводом. В результате пропадает последовательность в использовании терминов. Если честно, в настоящее время без русской версии закона невозможно правильно понять и правильно использовать его казахскую версию, отметили эксперты. Некоторые слова даже звучат странно. Зачем нужно переводить юридические термины с латыни на казахский язык, удивились участники круглого стола. Мы провели круглый стол на тему подготовки законов на казахском языке. Мы открыто обсудили это. Прозвучали конкретные предложения. По итогам круглого стола мы примем несколько предложений. Правда, министр Бекетаев не уточнил, какие именно предложения ему понравились или не понравились. На самом круглом столе прозвучали несколько предложений. Например, создать специальный пул грамотных юристов со знанием лингвистики. Были даже более смелые предложения. Например, просто взять и запретить разработчикам законопроектов, то есть Кабмину и парламенту, писать законы на официальном языке. Пусть пишут только на казахском. Но эти предложения лишь рекомендации, и власти сами выбирают, прислушаться к ним или нет. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК 42. Эффективные действия, а не победные отчеты. Президент подверг критике акимов областей. Многие планы остаются на бумаге, средства осваиваются не в полной мере, а реализация долгосрочной стратегии Ельбасы буксует. Затронул он и высокие цены, и неустроенность регионов, даже придорожные туалеты. Ничто не ушло от внимания главы государства. Никакой координации и взаимодействия между ведомствами, отметил Токаев. Что намерены делать теперь акимы и насколько все запущено, разбирался наш корреспондент. Очковтирательство. Обман с целью предоставить что-нибудь в более выгодном положении, чем есть на самом деле. Именно это определение из толкового словаря использовал накануне президент. Чтобы оценить работу акимов областей, а синонимы слова – это вранье, обман и показуха, что вполне соответствует вышесказанному. Работа по моему поручению продвигается крайне медленно. Похоже, решили спустить на тормозах, поддавшись давлению тех, кто заинтересован в данном положении вещей. Если посмотреть на доклады и отчеты глав регионов, то все они схожи как один. Только цифры и названия меняются. Вот только послушайте, насколько похожи отчеты акимов. В послании народу Казахстана президент страны подчеркнул необходимость повышения доступности жилья. За отчетный период по области введено 178 тысяч квадратных метров. Мы запланировали на следующий год проведение больших работ с применением более дешевых технологий. За 3 года мы проложили 2000 километров
водных артерий, и с начала года проложено 495 километров водопроводных сетей. В этом году вода придет в 26 сел, где проживает около 35 тысяч человек. На сегодняшний момент, к счастью, я каких-то больших проблем в этом отношении не вижу. Коснулся президент всего – цены, дороги, даже туалеты – не обошел стороной. Видимо, пока он сам не озвучит проблему, с места ничего не сдвинется. И вот только некоторые примеры того, как попустительство привело к такому состоянию. Астана ЛРТ – миллиардный проект на ветер, центр ядерной медицины в семье и 8 лет простоя с дорогостоящим оборудованием на 600 миллионов. Актовский завод планшетов – мошеннический проект с уголовным делом. НПЗ в ЗКО приостановлен, и таких примеров большое множество. Проще перечислить законченные проекты. Так что президент дал хороший повод акимам задуматься, привести в порядок дела и принять, конечно же, какие-то меры, чтобы сдвинуть с мертвой точки глобальные госпрограммы. «Только сообща мы можем сдвинуть экономику и поднять ее на более высокий уровень», – сказал президент. А вот прислушаются к нему или нет, покажет только время. Гульнар Умарова, Олег Писаренко, Александр Грабарев, ТДК-42. В 16 школах Уральска установлена переполненность классов. При норме в 25 человек там учатся до 30 школьников. Самая сложная ситуация в поселке Зачаганск. Там 4 школы работают в 3 смены. В новом году будут приняты меры по разгрузке учебных заведений. Об этом сообщили на брифинге с участием заместителя акима Уральска. Предписания с требованием обеспечить ученикам их права на получение образования были вручены директорам 16 городских школ. В отделе образования Уральска признали, что проблема действительно имеется. Самая сложная ситуация в Зачаганске. Там 4 школы работают в трехсменном режиме. В городе функционирует 51 школа. Из них 5 школ работают в трехсменном режиме. 7 школ – это школы полного дня, то есть это лицеи, занятия, которые проводятся в течение всего дня. Работают в одну смену. Есть гимназии, которые работают тоже в режиме полного дня. И все остальные школы работают в режиме двух смен. На брифинге заместитель акима Уральска Бахаджан Нарымбетов сообщил, что все предписания будут выполнены в установленный законом срок. Для этого откроют дополнительные классы или переведут учеников в другие школы по согласованию с их родителями. В 4 школах у нас сейчас проблемы. Ну, вопрос решается. Вы знаете то, что в районе автоцона, спеццона, сейчас ведется строительство школы на 900 мест. Уже работы начались, фундамент залили. Сейчас уже поднимают данную школу. На 900 мест это номер 51 школа. Стоимость строительства более 2 миллиардов тенге. Отметим, что проверки на предмет соблюдения нормативного количества учащихся в школах были проведены впервые в этом году. Роман Копняев, Айбулат Джигипар, Александр Грабарев, ТДК-42. Свыше 2000 раз пришлось выезжать на аварийно-спасательные работы уральским спасателям. Такие данные сотрудники департамента ЧС приводят за 10 месяцев текущего года. В ходе отчетного брифинга начальник департамента по чрезвычайным ситуациям рассказал о проделанной работе за текущий год и о подготовке к предстоящему зимнему периоду. Как рассказал в ходе отчетного брифинга начальник департамента ЧС, за 10 месяцев текущего года в области зафиксировано 255 чрезвычайных ситуаций. Спасено более 1000 человек, 800 пострадавших эвакуировано. В целом по области несколько уменьшилось количество нарушений техники безопасности. В этом году их зарегистрировано почти на 2000 меньше. На 18% сократилось количество пожаров. На водоемах области в этом году утонуло 25 человек. С целью профилактики утопления для детей организованы уроки плавания, которые проводят школьные тренеры и специалисты департамента ЧС. Акимат области поддержал нашу идею. Поручено было управлению образования и акиматам районов. Они начали приобретать все модульно-каркасные бассейны. И вместо бесхозных там, или коммунальных каких-то пляжей начали в тех местах наиболее удобных устанавливать вот эти модульно-каркасные бассейны. Сейчас одним из самых важных стоит вопрос готовности к предстоящей зиме. На территории области 208 снегозаносимых участков протяженностью свыше 500 километров. Подготовлено 57 пунктов обогрева. Заготовлен запас противогололедных материалов в 20 тысяч тонн и около 519 тонн горюче-смазочных материалов. Для зимнего содержания дорог подготовлено свыше 350 единиц техники. Прошедшей зимой из-за неблагоприятных погодных условий, метели и буранов трассы пришлось закрывать 109 раз. Спасено было более 2000 человек у нас.
совместно вот с акиматами, нами вот, на зимних дорогах. И из них порядка 800 человек это на трассе, ну, в смысле, в Тоскалинском, Зеленовском районе и Касталовском районе. В департаменте ЧС сообщили, что согласно предварительному прогнозу синоптиков, погода в предстоящем декабре ожидается в пределах многолетних норм. Сильных морозов и сверхобильных снегопадов не ожидается. Марина Горбук, Нурлан Кунашев, Рустам Джумажев, ТДК 42. А в Уральске устанавливают новые евроконтейнеры для сбора твердобытовых отходов. Об этом сообщили в отделе жилищно-коммунального хозяйства и жилищной инспекции. С начала года было приобретено 600 контейнеров объемом в 0,75 кубических метра. Вдобавок закуплено 250 пластиковых евроконтейнеров. Приобретены контейнера с объемом 1,1 куб. Это пластиковые евроконтейнера. Данными контейнерами будем заменить сломанные контейнера. И где необходимо, такие контейнеры будем устанавливать по городу. Данные контейнера в количестве 250 штук в настоящее время. Производство – это Беларусь. В 1 000 000 тенге обходится остановочный павильон в Уральске. Об этом заявляют в городском отделе ЖКХ. На сегодняшний день закуплено 13 остановочных павильонов на общую сумму 13 миллионов тенге. Их установят на необходимых участках города. Ведется работа по установке 13 остановочных павильонов. Общая сумма составляет порядка 13 миллионов. Данные остановки устанавливаются в основном на магистральных, центральных улиц города. По трассе Ураль-Желаево мы сейчас поставили, это остановка 4-й микрорайон, по улице Тайманова, потом по улице Айтиева остановка спортзал. Меценатов Западно-Казахстанской области наградили премией «Жумарт-Джурек». В Уральске состоялся большой форум предпринимателей, в ходе которого были отмечены самые активные и отзывчивые бизнесмены. В течение года они совершили ряд добрых дел и оказали помощь нуждающимся. В каждом городе проживают патриоты, талантливые, смелые, сильные и добрые люди, которые всегда готовы поделиться своей добротой. Организаторы отметили, что ежегодно в Уральске увеличивается количество граждан, безвозмездно вносящих свой вклад в развитие родного края. Часто ими становятся бизнесмены. На протяжении нескольких лет самых активных награждают премией «Жумарт-Жюрек». Выражаю всем искреннюю благодарность за активное участие в реализации благотворительных и социально значимых мероприятий, осуществляемых в нашем регионе в рамках программной статьи Ельбасы Нурсултана Абишевича Назарбаева «Рухани Жангру». Строительство детских игровых площадок, фельдшерских пунктов, оказание помощи в чрезвычайных ситуациях. Бизнесмены помогают своей стране в любом цивилизованном обществе, отметил глава региона Галей Скалиев. Это мировой стандарт ведения бизнеса, и мы должны стремиться к этому. Когда трагедия была, Арысы, я отправлял туда 1 000 000 тенге. Государство и нам, как предприниматели, помогает. Мы ежегодно на дому через Рамакен получаем для бизнеса хороший кредит. И мы, как гражданин, обязаны помочь те детям, те инвалидам, те людям, которые они нуждаются. Руководство региона призывает всех бизнесменов к активности. Проявление инициативы и внесение лепты в развитие своей страны не останутся незамеченными со стороны государства, заявил аким области. Марина Горбук, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК 42. В Уральске нулевой ничьей завершился первый стыковой матч за право выхода в премьер-лигу. На поле стадиона имени Петра Таяна сошлись бронзовый призер первой лиги «Уральский Акжаик» и занявший 12-е место в премьер-лиге «Тарас». Ответный матч этих команд пройдет в Таразе сегодня, 18 ноября. Ребята провели очень хороший матч во всех отношениях. То, что там показалось, что не хватило сил, я думаю, это неправильно, потому что мы закончили матч, если все запомнили, в атаке. И угловой удар, и моменты создали. Да, мы тоже получили один момент в штангу, но мы играли против команды премьер-лиги. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Ищите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.